Сәлем, қалайсыздар? Міне, уже бізге күз келді, дала тым суық, елдің бәрі ауырып, түшкіріп жүр. Ал давайте біз өзіміз алдын аламыз. Ол үшін мен сізге айтып өткен бес ережені сақтап жүріңіздер. Міндетті түрде күнде таңертеңгісін ішетін суыңызға ас қасық куркума салып ішсеңіз, бүкіл иммунитетті көтеріп, буын қақсаудан құтылып, жақсы денсаулығыңызды нығайтып аласыз. Әр жеген тамағыңызға чеснок қосып отыратын болсаңыз, бүкіл инфекциядан құтыласыз. Және де күніне 7-8 рет ыстық су ішетін болсаңыз, дәл солай вирустан құтыласыз. Одан бөлек, үйдің ауасын тазартып, терезені күніне екі мезгіл ашып, освежать етіп алу керек. Және де ең соңғы кеңес: далада салқын ауада жарты сағат кемінде жаяу қыдырыңыз.